мына кезінде осындай қиын жағдайға қарасаңыз, мысалы бізде Ахмет Байтұрсыновты абақтыға қамап қойған кезде, сонда анасына хат жазады. Босап қалатын шығармын, біраз уақыттан кейін босап қалатын шығармын, анама жолығатын шығармын деген ойда болады. Алайда абақтыда ұзақ болғаннан кейін ертең тағы да өлтіріліп кетем бе, атылып кетем бе, анама хат жазайын деп сонда хат жазады. Сонда анасына жазған хатында осы пайғамбарымыздың Абу Бәкір екеуінің жаңағы шығып баратқандағы, сахабалардың шығып баратқан кезіндегі сол сезім тұр ғой бойында, сол Алласы, сол шындық тұр. Өзіңіз қараңыз. Сонда анасына жазады: қарағым, дұға көйім, қамқор анам. Дұға көй деген сөзінен түсінесіз, анасының 5 уақыт намазы, әрдайым баласының сыртынан дұғада отырғаны. Қараңыз қандай тәрбие болған. Сонда қарағым, дұға көйім, қамқор анам дейді. Сонда мына несінде жаңағы екінші сөйлемінде арнап хат жазайын деп алдым қалам дейді. Анасына хат жазып отыр. Сені онда, мені мұнда аман сақтап, кездесуге жаза көр, хақ тағалам дейді. Хақ тағалам дейді. Қараңыз, сенім қандай нәрсеге негізделіп отыр? Шындыққа. Сонда арғы жағындағы сөзінде айтады: бара алмай өтірікші болдым мен әбден. Яғни саған барам деп кездесем деп өтірікші болдым мен әбден дейді. Семейдің түрмесінде отырып алаң. Семейдің түрмесіне отырып қамақ қойған кезде. Енді мына нәрсені қараңыз. Мал ұрлап, кісі өлтірген айыбы жоқ балаңның дейді. Сол кездерде абақтымен өзі асылдар ғана бейім болған екен ғой. Түсінсіз ба? Асылдар. Мағынаны көрдіңіз ғой қандай нәрселерге. Ең дүзулер отырған екен да. Сонда мал ұрлап, кісі өлтірген айыбы жоқ дейді. Сол залым, сол кездегі залым өкіметтің зомбылығы барма шараң дейді. Қамап қойған кезі да. Сосын үмітін айтады: үмітсіз шайтан болсын деген сөз бар. Жолдар көп, жәннатқа да тарам-тарам. Қараңыз, мақсаты не? Жәннат. Жәннатқа әртүрлі жолдар бар екен. Маған таңдаған осы шығар дейді Алланың. Абақтыда отырғаны. Ақиқат ішінде. Оқ тиіп 13-імде ой түсірді дейді Алла Тағала. 13 жасымда мен ойлана бастадым дейді, елдің қамын дейді. Қараңыздар, елдің қамын 13 жасымда ойлана бастағам дейді мен. Сол нәрсені. Бітпеген жүрегімде бар бір жарам. Мына халықтың бақытын қалай жасайым деген жарам әлі шешілген жоқ дейді мен. Жаңа абақтыда отырған кезінде де. Сосын мына нәрсені қараңыз, өте үлкен мағынаны айтады да бұл жерде. Алданып тамағыма, тамақ жеп жүрміз ғой енді біз. Алданып тамағыма оны ұмытсам, халықтың дүниедегі, ақыреттегі бақытын ұмытатын болсам мен егер дейді. Тамағымды жеп, өзімен осы жұмысым жүріп атқандай дейді да. Болғандай жегенімнің бәрі харам дейді. Мақсатсыз, еліңнің жаңағы дүниесі мен ақыретінің бақыт үшін өмір сүрмеу, сөйтіп тамақ жеп жүре беру деген нәрсенің өзі болғандай жегенімнің бәрі харам деп отыр ғой. Қараңыз қандай мағыналар болған осының басында. Адамнан туып адам ісін істемей, мына сөзіне қараңыз еді. Адамнан туған соң адамның ісін істемей дейді. Ұялып дейді. Не бетіммен көрге барам дейді. Құдаймен жолығатынын айтып отыр. Қай бетіммен көрге барам дейді. Сосын тағдырға деген иманын айтады. Қаламда лаухул мафхуз ұмытқан ба? Жазбапты бұл орынды көрмесіме. Абақтын айтып отыр. Алла жазбапты дейді. Бұл орынды көрмесіме. Яғни көруімді жазған екен дейді. Қаңбақпен салмағың тең бұл бір заман. Бүгін мұсылман деген нәрсе өзін айтып отыр ғой. Пайғамбарымыз не істеп отыр? Қуып отыр ғой. Қаңбақпен тең салмаған бұл бір заман дейді. Лажы жоқ, жел айдаса ермесіңе дейді соған. Алып кетіп баратқан нәрсе. Сонда айтады, жаңағы ең соңғы сөзінде айтады: тайпалған талай жорға, талай тұлпар тағдырдың кез болып тұр кермесіне.
әрбір осы ақиқат үшін өмір сүрем деген сол кездегі тұлпарларға теңеп жатыр, жігіттер дейді. Ақиқат үшін қарай шауып келе жатқан кезінде тағдырдың жарағында кез болып тіркелмесі, жаңағы кез сол үкіметтің сол кездегі нелері келіп, ана қарсыласып отарлап жатқан кезінде торлап кедергіледі дейді бізді. Менен бұрын талайлар өтіп кеткен дейді. Сосын талайларға берген бағасын қараңыз. Солардан жаным, тәнім ардақты емес дейді. Олардың әуелгісі жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Солардан жаным, тәнім ардақты емес. Міне. Орынсыз күйзелейін мен несіне дейді. Несіне күйзелейін дейді, не жерде отырғаныма. Сондай дәрежеде жігіттер болған. Құрметті жамағат, Ахмет Байтұрсынов оқу құралын жазған кезде бисмиллахир-рахманир-рахим деп бастаған. Сол сөз үшін артына түскен оны да. 37 жылдар атылып кетті. Яғни жаңағы 3 тәсіл күллі заманда жұмыс істейді. Елден шығарып жіберу, қамап қою, өлтіру. Қамау мен өлтіру сол Ахметтің, сол Әлихандардың бастарынан өткен нәрсе. Сол заманда солай жүріп 5 уақыт намазы бүтін абақтыда отырған кезде кешегі Әлихандар оразасын, Рамазанын үзбеген адамдар болған. Сондықтан бұның барлығында жаңа бисмиллахир-рахманир-рахиммен оқу құралының өзін бастауы діни тәрбиесіз, ол мүмкін емес, ол сананы түзеу. Мүмкін емес. Яғни қағида шығады, Аллаға адал болмай, елге ешбір ұлт адал болмайды, ешқашан. Тек қана жаңа отбасындағы бар кейбір адалдық қасиеттерді атасынан әжесінен сіңірмесе, ол мүмкін емес, ол мүмкін емес.